Barşanızğa selam. Älde tir bolsaŋdar, bugün WandaVision serialının 1-nji mawzumun, yağını 9 seriyasın bir videoga büktiydim bolamız. Endişe like'larıŋdı basıp şay qoya beriŋdir. Cosvoice sayraydı. Естеріңде болса, Кегаушылар шексіздік соғысы фильмінде Танос Мырза Вижн кейіпкерін өлтіріп, шекесіндегі ақылтасын тартып алған еді. Ал оның денесін жоғары дәрежелі дамыған қаруларды бақылау және оларға шара қолданатын қылыш деп аталатын ұйым өздерінің шұқылау палатасына келіп, Вижнның бөлшектерін зерттеумен болады. Сол кездегі ұйымның бастығы Капитан Марвелдің досы Мария Рэмбо болатын. Өкінішке қарай ол рактан көз жұмып, оның орнын Хейвард есімді директор басады. Ол Вижнның денесін қайғырынан алып қараса да, әйтеуір қару-жарақ жасап пайдалануға ыңғай келмей қояды. Халықтың шертпегінен соң шаңға айналған нәрсенің барлығы өз пішінін тауып жөнге келеді. Оның ішінде Ванда Максимов та бар. Ол кек алушылармен бірге соңғы балына қатысып, темір адамды жерлеп, Виженнің жоқтығына қатты қайғырып, соның денесі сақталған қылыш ұйымына келіп, бөлшектерге шұқыланып кеткен қалдықтарын сұрап, адам құсап табытқа салып жерлегісі келеді. Сонда Хейвард Вандаға бас бармағын саусақтардың арасынан қысып шығарады да, бағалы ресурсты қалайша жерге көміп тастауға болады дегендей жағасын ұстап, Виженді Вандаға бер қояды. Ванда мақұл дейді, пашол вандалған түрімен кетіп қалады. Кейінректе Ванда Вествью қалашығына келіп, өздерінің осы жерде үй салып, бір жастықта қартаю арманының орындалмағанына қатты қайғырып, күйзелісі қойнына сыймағандықтан бар күшін салып шыңғырады. Соның салдарынан қалашық алты бұрышты күмбезбен қоршалып, іші сыртқы әлемнен арашаланып тұйықталып қалады. Ванда бұның бәрін ақылтасының бөлшектерінде қалған мәліметтерді пайдалану арқылы жасағандықтан, жадында сақталған Виженнің бейнесін келтіріп, оны өзіне көз алдындағы сандыраққа айналдырады. Және бұл алты бұрышты аймақты Ванда өзінің Шигол кезінде теледидардан көрген ситкомы түрінде безендіріп қояды. Ситком дегеніміз болып жатқан көрініске немесе кейіпкерлердің диалогтарына артқы фонда хормен күлетін ситуациялық комедия дейтін жанр. Все кончилось. Да. Ал сериалдың өзіне оралсақ, шатыры кеткен Ванда адамдардың санасын өз еркінен айырып, алты бұрышты қоршаудың ішіндегі тұрғындарды өз құлдығына байлап алады. Ал өзі сол ситкомның ішінде жүрмін деп ойлап, әрқайсысына бір-бір рөлден беріп қояды. Сол уақытта Агата Харкнес атты мыстан өзінің бойынан тылсым күшті байқап, Ванда жасаған қалталы кеңістікке келіп, бұның құрылыс жұмыстарына таң қалып, өтіріктен Ванданың құдай қосқан көршісі сияқты түр жасап алып, Ванданың жасаған қоршауын зерттеумен болады. Ал Агатаның не қатысы бар, оны не айтып отырсын дейтіндерге фильм өз жауабын көрсетеді. Баяғыда, яғни 1693 жылы, бетіне безеуде шықпаған Агатаны тыйым салынған сиқырды пайдаланғаны үшін, соның шешесі басқаратын мыстандар қауымы қосылып, Агатаны жазаламақ болады. Бірақ Агата өлудің орнына олардың күштерін өзінің бойына жинап, керісінше артына жел үрлеп, одан бетер күшейіп алады. Ал мына жақта халықтың шертпегінен соң Моника Рэмбо дейтін кейіпкер шаңдар әлемінен қайта бері оралады. Бұл байқұс біздің әлемде 5 жыл болмағандықтан жаңалықтардан құр қалып, өзінің шешесі әлгі қылыш ұйымы оның бастығы Мария Рэмбо рактан өлгенін біліп алып жаман болады. Біраз уақыттардан соң Моника қылыш ұйымына жұмысқа кіреді. Хейвард оны бас салып қолдарына қағаздарын ұстатып, Вествьюдағы тылсым құбылысты зерттеу мақсатында ФБР-лермен жетектеттіріп жібереді. Джимми Ву дейтін агент Моникаға мән-жайды айтып, Вествьюдің айналасында мынадай шымылдықтың бар екенін көрсетеді. Моника көп көргенше бір рет ұста дейтін Казвойстың даналығын есіне түсіріп, масахананы түртіп көреді. Ал масахана Мониканы жатырқамай бірден өзінің құшағына қарсы алады. Арғы беттен Ванда оны байқап, маса кіріп кетті деген ой мен Мониканың санасын өз билігіне арбап алады да, оған да бір ситкомның рөлін беріп қояды. Оны қылыш ұйымы байқап, айналасына уақытша жорық штабын құрып, күні-түні қоршауды аңдумен болады. Қоршаудың ішіне қандай да бір затты жіберсе, сол зат көз алдарында ғайып болатынына агенттердің көздері жетеді. Кейіннен ұйым өз қатарына оқымыстыларды жинай бастайды. Оның ішінде Тордың алғашқы екі фильмінде кездескен Дарси Льюис дейтін астрофизикті байқауға болады. Ол соның ішінен шығып жатқан сигналдарды байқап, монитор арқылы сол сигналды ойнатып, супер қаһарманның ситком ойнап жүргенін елге көрсетіп, барлығын таң қалдырады. Сол уақытта қалталы кеңістіктің ішінде Ванда өзінің миын тазартып, Виженнің өлгенін ұмытып, ситкоммен өмір сүреді. Сол сырларын тымпиған Агата Харкнес ақырын біліп алмақшы болады. Күндердің бірінде Ванда жүкті болып қалады. Қайдағы тоғызай, әне міне деп, Ванда бір күннен соң Вилли және Томми дейтін егіздерін дүниеге алып келеді. Ал туу процесін қадағалап, екі баланы қолына тосып алған Моника Рэмбо болатын. Әңгіме барысында Моника есін жиып, кек алушылар Альтрон дәуіріндегі өліп қалған Пьетро дейтін Ванданың егіз сыңарын есіне түсіреді.
dedi. Ванда қай-қайдағын есіне түсіріп ашуланып, Мониканы қоршаудың сыртына салып қатады. Мына жақта Ванда мен Вижнның балалары ер төстік сияқты 5 жасқа толып, одан әрі көз алдымызда өсіп кетеді. Солайша екеуі 10 жасар 3-ші класник оқушы бола қалады. Ит адамның досы дегендей жанұяда ит те пайда болады. Бірақ оның ғұмыры басталды, бітті дегендей Агата дейтін сұм қатынның арқасында о дүниелік болады. Агата осындай зұлымдық тәсілмен Ванданың магия қолданар ма екен деген әрекетін тексергісі келген болатын. Ал мына жақта Моника ұйқысынан оянып, агент Джимми және физик Дарсимен танысып алады. Хейвард бәріне қырық өтірігін жаудырып, Виженнің бөлшектерін Ванда ұрлап кетті деп бәлесін Вандаға жаба салады. Ұйым қоршаудың ішіне кіріп, ешқандай мәлімет алып шыға алмайды. Өйткені ішіне кірген кез келген адам болсын, зат болсын, бірден есін жоғалтып, ситкомның бір бөлігіне айналады екен. Сондықтан ұйым 80-ші жылғы дронды жорық мақсатында ішіне шұрып көреді. Моника Ванданы көріп, онымен байланысқа шыққысы келеді. Бірақ Хейвардтың құйрығы дірілдеп, одан қауіптеніп, барлығына атуды бұйырады. Ванда шыдамай қоршаудың бергі жағына шығып, ешегіңді әрі байла дегендей бұдан былай өзін мазаламауын сұрайды. Кешке қарай Виженнің бойынан беймаза мінез оянып, Вестфьюдан қалай пайда болғанын білмейтінін айтады. Және айналасындағы тұрғындардың бойынан бір түрлі қылықтарды байқайтыны оған күмән тудыратынын Вандаға түсіндіреді. Бір кезде есікті біреу қағады. Сөйтсе... Сөйтсе бұл Ванданың егіз сыңары Пьетро болып шығады. Кейініректе бұның санасын Агата жаулап, Ванданы жынды қылу үшін үйіне жібергені анықталады. Мына жақта Моника, Дарси және Джимми Хейвардтың әрекеттерін терістеп, оған секіре бастайды. Ал Хейвард мәмәң айтып беремін дегендей өкпелеп, оларды ұйымнан босатады. Моника және Джимми Вествью-ға өзгеріссіз кірудің жолын ойластырады. Ал Дарси ұйымның серверін бұзып, Хейвардтың вибраниумдарды жинап, жаңа вижн жасап шығарайын деп жатқанын біліп алады. Оған қоса Моника денесімен қоршаудан бірнеше рет өткендіктен оның ағзасында жасушалардың өзгеріске ұшырағаны анықталады. Қоршаудың ішінде ертесіне Хэллоуин болып, бүкіл тұрғын мерекеге дайындалып жүреді. Вижн өтіріктен түр жасап алып, Ванданың құпиясын ақтарып алғысы келіп, айналаны зерттеумен болады. Ер төстік балалардың енді супер қабілеттері ояна бастайды. Томми желаяқ сияқты жылдам жүгіреді. Ал Билли тура шешесіне тартып, телепатиялық мүмкіндікке ие болады. Кеш батқанда Вижн Вествьюдің қоршауына жетіп, Агатамен сөйлеседі. Бұл мыстан өтіріктен бейшара бола қалып, Ванданың қырсырын шығарып, оны жексұрын қып қояды. Есесіне Вижннің өткен өмірін айтып, кек алушылардың қатарында болғанына дейін хабарлап, Вижнді азғырып үлгереді. Біраздан соң Вижн қоршауды байқап, оның арғы бетіне өтіп көруге тырысады. Алайда ол тек Ванданың естелігі болғандықтан денесі сыртқа шыққанда біртіндеп үгітіле бастайды. Сол уақытта Билли жүрегім сезіп тұр мүмкіндігін қосып, әкесінің өлім аузында екенін түсініп, Ванда айтып салады. Ванда өз кезегінде супер мүмкіндігін қолданып, қоршаудың ауданын ұлғайтып, оның айналасындағы нәрселерді сайқымазақ қайналдырып өтеді. Оның ішінде қылыш ұйымының агенттері және Дарси да бар. Кейбіреулері қашып құтылады. Нәтижесінде Вижн аман қалады. Ертесіне Вижн оянып Дарсиді тауып алады да, өзінің супер мүмкіндігін қосып Дарсидің есін қалпына келтіреді. Жол жөнекей сұрақтарды жаудырту арқылы мән-жайдың бәрін түсініп алады. Ал Ванданың есі адасып, айналасындағы заттар оған бір түрлі болып көріне бастайды. Бір кезде үйге Агата кіріп келіп, шешесінің есуастығын көрсетпес үшін балаларды өз үйіне алып кетеді. Ал мына жақта Моника Хейвардтың ұтын жаламайтын дұрыс достарын тауып алады. Артынша арнайы транспорт ұйымдастырып қоршаудан өткізіп көреді. Бірақ нәтижесінде қоршау қатайып алып, құшақ жаюдан бас тартады. Сол кезде Моника үшінші рет өз тәнін аямай қоршауға салады. Өту барысында үш те болса күш дегендей Мониканың жасушалары мұндай энергиямен жабыса бергендіктен Моникадан супер қабілет дейтін күш туылады. Былай айтқанда Моника энергия өрістерін көре алатын, денесін жарқырататын және супер жылдам кейіпкерге айналады. Моника Вандамен кездеседі, бірақ Ванда мен Агата оны қуып жібереді. Артынша Ванданы жуатып үйіне алып келеді. Ванда егіздердің жоқ екенін байқап, жер төлеге түсіп көреді. Ол жақтан мыстанның апанын тауып, жалтыраған бір кітапты көзі шалады. Сол кезде артынан Агата келіп, өзінің кім екенін айтып, соңғы сериялардың жақындағанын білдіре бастайды. Ванда үрейленіп, өзінің магиясын қолданбақшы болады. Бірақ қабырғаларда атаңның басы дегендей сиқырлар қойылғандықтан, Ванда бұл жерде кәдімгі адам сияқты чорт боп қалады. Агата Ванданың күшіне таңғалып, одан қоршауды қалай құрғанын сұрайды. Ванда оны ұмытып қалғанын айтады. Сосын Агата Ванданы өткен-кеткен естеліктеріне есік ашып, сол жаққа сүңгітеді. Естелік бойынша Ванда кішкентай кезінде Соковия қаласында үйінде отырғанда Старктың ракетасы түсіп жарылмай қалады. Сонда Агата сол кездің өзінде Ванда супер күшін қолдану арқылы ракетаны залалсыздандырған деген тұжырымға келеді. Тағы бір естелігінде Гидра оған эксперимент жасап жатқанда Ванда шексіздік тасының бірін көз алдынан байқаған. Бір кезде даладан балалардың мамалаған дыбысы құлақты шалады. Сыртқа шығып қараса Агата екі баланың баттырауығы ретінде әуеде қалғып егіздерді күштеп ұстап тұрғанын көреді. Агата Ванданың хаос магиясын пайдаланғанын айтып, сен ал қызыл
жыл мыстансың деп бетіне басады. Бұның барлығы бұрын соңды әлгі жертөледегі кітапта жазылған екен. Егер білмейтіндер болса, бұл кітап Dark Hold деп аталады. Кітап ең сұмдық қарғыстарды және тыйым салынған сиқыр ілімдерін қамтиды. Біраз әңгімеден соң Ванда мен Агата арасындағы шайқасты тамашалаймыз. Ванда күшін Агатаға қолданған сайын Агата одан бетер күшейе түседі. Сондықтан Ванда күшін басқа заттарға қолданып, Агатаға жанама әсерімен шабуылдай бастайды. Сол уақытта Хейвард әлгі Ванданың лақтырған дронындағы магияның қалдықтарын пайдаланып, ақ вижнді құрастырып, миын тазартып, тек қару ретінде пайдаланып оны іске қосады. Директор оны өз ісін орындауға жібереді. Ол келеді де Ванданың басын қысып, өз ісін орындамақшы болады. Бірақ естелік вижн ұшып келіп, Ванданы құтқарып қалады. Екі вижннің шайқасуы барысында қызыл вижн ақ вижннің есін қайтарып береді. Бәрін түсінген ақ вижн жасаған тірліктеріне ұялып, белгісіз бағытта көкке ұшып кетеді. Мына жақта Агата бүкіл тұрғындардың өз есін қайтарады. Сол кезде барлығы ситкомның ішінде Вандаға бағынып, бір апта жүргеннен зорығып, Вандаға жабылып, одан бостандықты жалынып сұрайды. Ванда, жарайды кетіңдерші дейді де қоршауды ашып, бәрін босатады. Нәтижесінде естелік ретінде жүрген Вижн, Томми және Билли де жоғала бастайды. Оған шыдай алмаған Ванда қоршауды қайта қалпына келтіреді. Ал сол сәтте Хейвард және оның пысық агенттері қоршаудың ішіне еніп үлгереді. Мына жақта Моника өз күшін көрсетіп, агенттердің атқан оғын қалқалап, балаларды қорғап жатады. Ал ана жақта Ванда Агатамен шайқасуы жалғасын табады. Ақырында Ванданың бойынан ал қызыл мыстанның өнері оянып, өмір деген алма кезек дегендей Ванда әлгі жертөледегі дуаны қоршаудың айналасына қойып тастайды. Соның салдарынан Агата өзінің магиялық күштерін қолдана алмай күптің қысып қалады. Әрі қарай Ванда оның есін ұмыттырып, жай ғана үйдің қасындағы заварка тұзы сұрап келетін көршісі етіп тағайындап қояды. Кейіпкер ал қызыл мыстанның күшін иелену өте қауіпті екенін түсінеді. Сондықтан Агата оған әлі де керек болатыны анықталады. Соңында Ванда әр ойланып, бер ойланып, естелік егіздерімен және виженмен қоштасып, Вествьюді бұрынғы қалыпқа келтіреді де өзі бас ауған жаққа ұшып кетеді. Қылыш ұйымының директоры Хейвард өзінің дөрекі қылықтары үшін сотталады. Ал Мониканы бір агент шақырып алып, өзінің скрулдық тәнімен таныстырып, Ник Фьюри сені шақырып жатыр дейтіндей әңгімесін айтады. Ал біле білсек, Ник Фьюри жер орбитасындағы бір станцияда басқа скрулдықтарға басшылық етіп жүргенін жақсы білеміз. Біраз күндерден соң белгісіз таулы аймақтан тыныштық іздеген, өркениеттен оқшауланған Ванданы көрсетеді. Ол өзі есік алды таза ауа жұтып жүреді, ал оның астралы Dark Hold кітабын игеріп отырады. Бір кезде Билли дейтін баласы Ванданы көмек шақырады. Осы жерден сериал Доктор Стрэндж ессіз мультиғалам фильмімен жалғасатын болады. Оны енді достар, осы арнадан күтеміз.